Бас қаланың байлығы оның тұрғындары. Украиналық саяси шолушы әрі мерзімді басылым қызметкері және саяхатшы Тарас Козуб осылай деп пікір айтты. Ол Қазақстанға биыл алғаш рет арнайы барып, ел орданы көріп қайтыпты. Қала туристер үшін ыңғайлы әрі қолайлы дейді. Әсіресе Есілдің жағасы және қаланың көне әрі жаңа мекені бір-бірімен әдемі үйлеседі екен дейді Тарас Козуб. Саяхатшыға алдымен шаһар тұрғындары ұнапты. Жергілікті халық сыпайы әрі қонақжай дегенді айтады. Қала қонағы. Особо понравилось это люди. Қала тұрғындары кішіпейіл екен. Ол да бір мәдениет. Көшемен келе жатқанда жергілікті адамдардың жылы жүзі жүрегіңді елжіретеді. Жөн сұрасаң, шын көңілден жауап береді. Ешкімді алаламайды. Қала жасыл желекке оранып келеді екен. Бау-бақтар өте көп. Саяхатты жаным сүйеді. Жаңа шаһарды жаяу аралағанды ұнатам. Астана жаяу жүргіншілерге де ыңғайлы. Қаладағы үйлердің өзара үйлесімі ұнады. Сәулетке көп мән берілгені байқалады. Нұрсұлтан қаласының тұрғындарын қала күнімен құттықтап, бар жақсылықты тілеймін.